баспасының қайраткері Қартқожа Тоғанбаевтың есімі қазір көп айтыла бермейді. Қазақ баспасының жауапты редакторы, Алматыдағы жоғары ауыл шаруашылық мектебінің оқытушысы, Қазақтың марксизм-ленинизм ғылыми зерттеу институтының аудармашысы, редакторы халық жауы деп айыпталып саяси қуғын-сүргін құрбаны болды. Оның есімі Міржақып Дулатұлы, Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсын осында үзеңгілес жолдастарымен бір қатарда тұруға лайықты. Расстреляли 28-го. Әкемді 38-ші жылдың 28-ші ақпанында атып тастады. Ол туралы бізге ештеңе айтпады. Қандай қылмыс жасағанын, жерленген жерін отбасына айту керек қой. Онда ештеңе естімедік. Одан барды, өлі туралы куәлігін берді. Онда не үшін өлтіргендігі де жазылмаған. Осындай сұмдықтар болды. Қартқожа Тоғанбаевты 37-ші жылдың 22-ші қазанында алып кетеді. Жұбайы Шейла Тоғанбаева мен балалары халық жауының отбасы бола тұра ғажап жолдармен аман қалған. Отбасы сол сұрапыл жылдары көп қиыншылық көреді. Бір баласы қатты сырқаттанып қайтыс болады. Әкесіне ескерткіш болсын деп жаңағы не? Қасқыр ішігі болады екен. Соны сақтап жүріпті. Шешеміз ішетін тамақ жоқ, не жоқ. Содан сол нені апарып базарға сатқан. Жан тамақ ішу үшін енді квартирада тұрған, содан бір туысқаны өзінің немере сестрасы, сен бүгін ертең ішіп аласың, алдан кейін не тамақ ішесің дейді. Содан жаңа бидейді, екеуміз сауда жасайық, мен сені неге Алматыға апарайын, сауда жасайық дейді. Ол кісі мына тігінге өте шебер болатын, тігетін. Содан осы жерден материал алып, жаңа костюм шалбар тігіп, сонымен күн көреді. Сталиндік зұлмат заман Қартқожа Тоғанбаевты да аяған жоқ. Сол бір ұмыт қалған жылдардың жаңғырық үні әлі де құлақтан кетпек емес. Бүгінде алаштың арысты ұлы Қартқожаның еңбектері арқылы Қазақстанның ұлы мәдениетін қазыналы ету бәрімізге ортақ міндет, халық алдындағы парыз. Сая Меңзеке, Мадина Үйсінбаева, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.